Еліміздегі эпидемиологиялық жағдайға байланысты табысы төмендеп, жұмысы тұралап қалған шағын және орта бизнесті қолдау мақсатында 19-да 5 миллиард теңге қаржы қарастырылып, дағдарысқа қарсы шаралар жобасы бекітілді. Бұл жайында мамандар ақпараттық коммуникациялық орталықта өткен брифингте мәлімдеді. Өнеркәсіп ордасы қайта жанданбақ. Халықты жаппай жұмыспен қамту және кәсіпкерлікті қолдау мақсатында арнайы жобалар іске асырылуда. Соның бірі «Мен кәсіпкер боламын» атты жастар мен әйелдерді қолдау жобасы. Басты ерекшелігі 1% мөлшермен несие беру. 5 жылға 10 миллион теңгеге дейін қаржы берілетін болады. Жалпы сомасы 400 миллион теңгені құрайтын жобаға салалық шектеу қойылмаған. Бағдарлама аясында 10 жоба қаржыландырылып, 50-ден астам жоба қаралуда. Бүгінгі таңда осы қала әкімінің өкімінен біздің басқармада кішкене өзгерістер болды. Бұрын 4 бағытта жұмыс жасасақ, қазір сауда бөлімі ауыл шаруашылық басқармасына өткеннен кейін біз негізгі 3 бағытта жұмыс жасап жатырмыз. Ол бірінші кезекте жаңа өнеркәсіп, одан кейін барып инвестиция және де шағын және орта бизнес, мемлекеттік бағдарламалар. Осы 3 бағыт бойынша жұмыс жасап жатыр басқарма. Келесі мынау үлкен бағдарлама, бұл қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы. Бұл мемлекет басшысының тікелей қадағалауында тұрған бағдарлама. Қазір мынау дағдарысқа қарсы шаралардың негізгі инструменттерінің бірі деп айтсақ болады. Себебі кәсіпкерлеріміздің көбісі қазір мынау төтенше жағдай кезінде, карантин кезінде сауда және де мынау өнім көлемі бойынша төмендеп жатыр. Сол бойынша осы бағдарламаның аясында жаңа жобаларды іске қосылып жатыр. Бүгінгі таңда қаламызда 95 кәсіпорын осы бағдарламаға қатысуға өтініш білдіріп, жалпы сомасы 87,9 миллиард теңгені құрайды. Бүгінгі күні 57 жоба екінші деңгейлі банктерден мақұлданды. Оның ішінде 42 жоба бүгінгі таңда 7,2 миллиард теңгеге өз қаражатын алды. Және де бұдан бөлек тағы да 20 жоба банктердің қарауында тұр. Қала аумағында 2 индустриалдық аймақ және оңтүстік арнайы экономикалық аймағы жұмыс жасауда. Аталған аймақтарда 6000-нан аса жұмыс орны құрылып, 24 жоба жолға қойылған. Сонымен қатар қалаға инвесторларды тарту мақсатында аумағы 306 гектарды құрайтын жаңа жұлдыз индустриалды аймағы құрылуда. Өңдеу өнеркәсібінде де оң өзгерістер байқалады. Минералдық өнімдерді өндіру, фармацевтика өнеркәсібі, қағаз өндіру, машина жасау және дайын металл бұйымдарын өндіру салаларының жұмысы қарқынды жүргізілуде. Бізде 2 индустриалды аймағы, енді биылғы жылдан бастап 3-ші жаңа индустриалды аймақ құрылу жұмыстары басталды. Қазіргі таңда жобалық сметалық құжаттамалар әзірленіп, келесі жылдың 2-ші жарты жылдығында іске қосылу жоспарланды. Мегаполистегі кейбір кәсіпорындар құлдыраудың алдында тұр. Басты себеп шикізат жетіспеушілігі. Бұл жайында біраз уақыттан бері айтылып жүрсе де, шикізаттың шекарасуы әлі күнге дейін тоқтаған жоқ. Осы орайда кәсіпкерлікті қолдайтын, оны әрі қарай дамытатын бірден-бір өкілетті орган мамандарының жауабы мынадай. Өзіміздің жергілікті шикізат шетелге асып кетіп жатыр. Арзан бағада біздің өнімдеріміз, яғни конкуренттің өзін жоғалтып жатыр деген мәселе көтерілген болатын. Біз министрлікке хат жолдадық. Үкіметтің алдында да көтерілді. Бұл бойынша қазір толық шектеу қойылды сыртқа шығаруға. Қара, чорный лом дейміз ғой, сол бойынша. Енді контрабандалық жолмен шығып атқан болса, оған енді тиісті органдар жауап беретін шығар, бірақ біз өз тарапымыздан жергілікті атқарушы орган ретінде дер кезінде бұған әрекет жасадық. Коронавирустың өршуі мен карантин біздің экономикалық ахуалымызға әсер етпей қоймады. Ғаламдық дағдарыстың да орын алуы ғажап емес. Осы орайда аталған жобалар жүйелі жүргізілсе, дағдарысқа дес бермек емеспіз. Мемлекет тарапынан көрсетілетін қолдау кәсіпкерлік саласына жаңа серпін әкеледі деп сенеміз. Арайлым Әріпбай, Ғалымжан Мамытов, Айға қоғамдық телеарнасы.